Ал енді Американың осы Қытайға қатысты саясаты өзгере ме? Әлемді қызықтырған сұрағы осы. Жаңа сайланған президент Дональд Трамп саяси дода алдында Қытайдан келетін тауарларға баж салығын 45%-ға дейін көтеремін деп сес көрсеткен. Егер ол сөзінде тұрса, экономикалық тұрғыдан қос тарапқа да әсер етеді. Ал бұл өз кезегінде әлемдік өзгерістерге де ықпал етуі мүмкін. Ақ үйдің жаңа басшысының Қытайдан келетін импортты азайтамын деп ұран тастағаны да белгілі. Бұл шешімнің әлемдегі бірінші және екінші үлкен экономикаға үлкен әсер ететін анық. Себебі 2015 жылы Қытайдың ақшқа экспорт көлемі 482 миллиард долларға жеткен. Әрі Қытай соңғы 15 жылдан бері Apple және Microsoft сынды алпауыт технологиялық компаниялардың өндіріс орталығы болып келеді. Осыған қарамастан кейбір америкалық кәсіпкерлер тарапынан президент бастамасы қолдау тапты. Бірақ Қытай сарапшылары Дональд Трамп ақылды бизнесмен, сондықтан ол экономикалық дамудың тиімді жолын таңдайды деп есептейді. Трамптың билікке келуі Қытай мен ақштың экономикалық байланысын мейлінше жандандырады. Бүгінде Америка халқы транс-тынық мұхит аймағындағы әріптестіктен әбден шаршады. Енді олар экономикалық дамудың жаңа жолын қарастырып жатыр. Ал Қытай Америка үшін жақсы әріптес бола алады. Бүгінде екі мемлекет арасындағы сауда айналымы 500 миллиард доллар шамасында. Әрине, бұл көрсеткішті әлі де өсіруге мүмкіндік бар. Трамп билікке келер алдында инфрақұрылымды жақсартуға, салықты азайтуға уәде берді. Алайда ол осынша көп ақшаны қайдан алады деген сұрақ туындайды. Ал Қытайдың инфрақұрылымды жасақтаудағы тәжірибесі мол, сондықтан бізбен осы саладағы әріптестік Трамп үшін тиімді болар еді. Трамп кәсіпкер, оның үлкен саясатта тәжірибесі жоқ. Сондықтан өздері саудадағы мүддені басымдырақ ұстайтыны анық.